Мағжан Жұмабаев, «Мен жастарға сенемін». Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаннан артық оларға ар, мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайып қанат ұмтылған, көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүттей таза жүректер, қасиетті тілектер, мен жастарға сенемін. Тау суындай гүрілдер, айбынды Алаш елімдер, алты арқа жерімдер, мен жастарға сенемін. Қажу бар ма тұлпарда, талу бар ма сұңқарда, иман күшті оларда, мен жастарға сенемін. Айбынды Алаш ұраны, қасиетті Құраны, Алаштың олар құрбаны, мен жастарға сенемін. Мен сенемін жастарға, Алаш атын аспанға шығарар олар бір таңда, мен жастарға сенемін.